Қазақ тіліне ең жақын тіл қайсы? Қазақ қырғыз бір туған деп айтатындықтан қырғыз тілі деп ойласаңыз қателесесіз. Я, қырғыз бен қазақ тілдері арасында ұқсастықтар өте көп. Дегенмен одан да ұқсас, одан да жақын тілдер бар. Олар қайсы екенін анықтау үшін қазақ тілінің шежіресімен, яғни генеалогиясымен танысайық. Қазақ тілі түркі тілдерінің қыпшақ тобына, оның ішінде қыпшақ ноғай тармағына жатады. Бұл тармаққа қазақ тілінен басқа мына тілдер мен диалектілер кіреді. Ноғай тілі, қарақалпақ тілі, қарағаш тілі, домбыруш татар тілі, қырым татар тілінің дала диалекті, өзбек тілінің қыпшақ диалектілері. Байқасаңыз, мұнда қырғыз тілі жоқ, бірақ біз оған әлі қайтып келеміз. Енді бұл тізімнен диалектілерді алып тастап, тек тілдерді қалдырсақ, қазақшаға ең жақыны деп, ноғай мен қарақалпақ тілдерін сенімді түрде айта аламыз. Тіпті пайызбен көрсетуге болады. Сенімді айту үшін сенімді дәйектерге жүгінейік. Жақын тілдердің ұқсастығы Суодиш тізімі деген нәрсе арқылы сипаттаймыз. Суодиш тізімі америкалық лингвист Морис Суодиш ұсынған сөздік қорды салыстыру тәсілі. Суодиш тізіміне ең маңызды ұғымдардан құралған лексикалық қор жинақталады. Мысалы есімдіктер, негізгі есімдіктер, сын есімдер мен сан есімдер және туыстық қатынасты білдіретін атаулар. Осындай базалық лексика арқылы тілдердің туыстық деңгейін бағалауға болады. Тізім әдетте 100 сөзден тұрады. Сондай-ақ 200 және 215 сөзден тұратын тізімдер де бар. Аз да болса көпте көріңіз. Осы тізім бойынша қазақ тіліне ең жақын тіл ноғай тілі. Екі тілдің Суодиш тізіміндегі ұқсастық дәрежесі 95.5%. Бұл қазақ пен ноғай бір-бірін 95.5%-ға түсінеді, немесе олардың тілі 95.5%-ға ұқсас дегенді білдірмейді. Бұл сан әр тілдегі негізгі ұғымдарды білдіретін 200 сөздің 95.5%-ы ұқсас деген сөз. Бірақ екі тілдің Суодиш тізіміне кірмейтін жалпы сөздік қорын бір-бірімен салыстырсақ, нәтиже басқаша болады. Өйткені әр тілде түркілік, төл және кірме сөздердің үлесі әр түрлі. Тіпті ұқсас сөздердің мағыналарда әр түрлі болуы мүмкін. Оған қоса диалектілер мен аймақтық лексикада бар. Қарақалпақ тілі. Бір қарағанда немесе естігенде қарақалпақ тілі ноғайшадан гөрі қазақшаға көбірек келетін сияқты. Лексикасы жағынан емес, грамматикасы бойынша да ұқсастығы өте көп. Дегенмен Суодиш тізіміндегі ұқсастық мөлшері 94.9%, яғни бұл қазақ тіліне ең жақын екінші тіл. Енді үш тілді көрнекі түрде салыстырып көрейік. Үшеуі де кирилл әліпбиін қолданады. Дегенмен ондағы әріптердің қолданысы әртүрлі. Сондықтан да ноғайша мен қарақалпақша жазылған сөздердің қасына олардың оқылуын қазақша әріптермен жазып қойдық. Қырғыз бауырларға оралайық. Қырғыз тілі түркі тілдерінің қырғыз қыпшақ тармағына жатады. Тармағымыз бөлек болса да, Суодишіміз аса жақын, қырғыз тілі мен қазақ тілінің ұқсастығы 92%. Енді біреу қазақ тіліне ең жақын тілдер қайсы деп сұраса, жауабын білесіз. Бәлкім қазақтың үш жүзі мен қарақалпақ, ноғай, қырғыз бәрін қосып, алталаш деп атайтыны бекерден бекер емес шығар.